Батыс қазақстандық биологтар Оралдың айналасында жаңа өсімдік түрі пайда болғанын айтып дабыл қағады. Өңірде бұрын мүлдем кездеспеген кактус функцияның әзірге алып жатқан аумағы азғантай болғанымен келешекте тез жайылып кету қаупі бар дейді. Мамандардың алаңдауы қаншалықты орынды? Осы өңірдегі әріптесім Ерденбек Жылқайдарұлы әңгімелейді. Оралдың батысындағы Боролтау ауылы маңынан мына өсімдіктерді бірінші боп биолог Владимир Абдулов байқапты. Екі ай бұрын отбасыммен осы жаққа серуендеп келгем. Тауарыма тікене кіршеткенде жаным көзіме көрінді дейді ол. Увидели 5 октября пришли. Зер салып қарасам, осы жерде 4-5 түп кактус жайылып, жайқалып жатыр. Қатты таң қалдым. Кактус апунция бұл жаққа қалай келді деп. Негізі оның отаны Мексика. Біздің жақта кактустың табиғи жауы жоқ. Ешбір жануар оны жей алмайды, тіпті түйеде. Сондықтан тез таралама деп қорқамын. Биологтың айтуынша, бір ай бұрын кактустың жемістері қып-қызылып толып жатса, қазір бірін-саран ғана қалған. Өзгесін қанаттылар шұқып жеп қойған сыңайлы. Осылайша өсімдіктің дәні құстың саңғырығымен жан-жаққа таралып, жылдан жылға жайылып кету қаупі бар. Естеріңізде шығар, Аязби ертегісінде ханның уәзірлері шөптің жаман деп шеңгелді, ал жаманның өзі қара қоғанын танитын еді. Егер бұл сұрақ біздің батыс қазақстандық биологтарға қойыла қалса, олар бірауыздан кактус апунция дері сөзсіз. Өйткені бұл бәлекеттің тікендері сояудай мал мен жанды жарақаттап жүргізбейді, айналасындағы өзге өсімдіктерді өсірмейді, әрі тез жайылады. Экологтардың сөзінше тек Оралдың айналасында емес, Тасқаладағы Ешіктаудың маңайында, Бөкей ордасы, Жаңғал ауданында кактус өсе бастаған. Австралия құрлығында 1839 жылы бір апунция түскенді, осы 80 жылдың ішінде бүткіл жайылымдарды қаптап, мал қайырлап қырыла бастады. Вот тарихи айғақ қосылай. Қазір уақытта әрине ешкім ештеңе айтпайды. Бүгін ертең былай сырт көзге қарағанда бір қауіп жоқ сияқты болып көрініп тұр. Бірақ та біздің мәлімет бойынша бір белгісіз біреулер, менің түсінігімше бір институт ау деймін, осы апунцияның жерсіндіру программасын қазір жүзге асырып жатыр. Талап етіп жатқанымыз, неге бұл дейтін зерттеулер тиісті органдарды хабарландырмай. Жат жерлік өсімдікті Орал топырағына жерсіндірем деп отпен ойнап жүргендер кімдер? Әлде кактустың тұқымы өңірге құстың қанатымен жетті ме? Егер олай болса, қазір нақты қандай аумаққа жайылған? Осыны анықтауды сұрап, экологтар құзырлы органдарға хат жолдағанымен мемлекеттік мекемелер әзірге самарқау. Инспекторды жіберіп қарап, аумағын бірінші біліп алдық та, сосын біздің енді қызметіміз ары қарай тексеру, зерделеу емес, сосын біз ол хатты институттарға жібердік. Ол енді қатты үлкен емес, осындай осы кабинеттің көлемінде болады. Ол кактус біріншіден біздің Қазақстанның перечінде жоқ, бір. Екіншіден ол біздің құзыретімізге жатпайды. Орман шаруашылығы инспекциясы да табиғат жанашырларының шағымын түрлі институттарға жолдаудан әріге аспапты. 20 ноября біз 20 қарашада қалалық әкімдікпен бірлесе шығып келдік. Ол алқаптың мемлекеттік орман қорына кірмейтіні анықталды. Ғылыми баға беріп, ұсыныстар әзірлеу жөнінде ботаника және фитоинтродукция институтына хат жолдадық. Ауыл шаруашылық басқармасы да кактуспен күрес біздің жұмыс емес дейді. Осылайша жергілікті экологтардың алаңдаушылығына тұшымды жауап болмай тұр. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Болат Жарылғасов, Эльдар Аюпов, 24 KZ.